Солтүстік Қазақстан облысында өткен 2,5 ай ішінде мамандар жол сапасына, оның күтіп ұсталуына қатысты 108 тексеріс жүргізіп, 77 олқылық анықтады. Жол активтерінің ұлттық сапа орталығы оның 25-і өрескел заңбұзушылық екенін айтады. Негізінен тексерілген нысандарда асфальт бетон жабынының шөгуі, оның көлденеңінен жарылуы, жабынның қабыршақтануы секілді олқылықтар анықталған. Көбіне кепілдік мерзімі бітпеген облыстық және республикалық жолдардың сапасы сын көтермейді дейді. Осыған байланысты орталық мамандары тапсырыс берушілерге ақауларды жою жөнінде шаралар қабылдау туралы нұсқама хаттар жіберді. Сондай-ақ сәуір айынан бастап маусым айының бірінші 10 күндік аралығында жол құрылыс материалдарының 268 сынамасы іріктеліп алынды. Олардың 72 жол құрылыс материалдарының нормативтік техникалық құжаттар нормаларына сәйкес келмейді. Негізінен сәйкессіздік ауылдық округтердің кентішілдік көшелерінде және аудандық маңызы бар автожолдардағы жөндеу нысандарында анықталды.